Осымен үшінші апта Қазақстан төтенше жағдай режимінде қатаң тәртіппен енгізілген шектеулерге отандастарымыздың еті енді-енді үйреніп жатқан сыңайлы. Алайда тыйымдардан бөлек коронавирус індетінің экономикалық және әлеуметтік салдары да орасан. Иә, қазақстандықтардың көбі қазір жұмыссыз қалып, табысынан айырылып жатыр. Кәсіпкерлер де шығынға батуда. Осындай қиын ахуалда бұқара мен бизнес қаржылай қолдауға мұқтаж. Бұл қолдауды мемлекет көрсетеді деді президент кезекті халыққа үндеуінде. Инфляция артты, сондықтан билік зейнетақы, мемлекеттік жәрдемақы және атаулы әлеуметтік көмек мөлшерін 10%-ға индексациялайды, яғни өсіреді. Тағы бұған дейін Қасым Жомарт Тоқаев табысынан айырылғандарға төтенше жағдай режимі аяқталғанша ай сайын минималдық жалақы төленетінін айтқан еді. Ол 42,5 мың теңге. Енді бұл әлеуметтік қолдауды алатындардың санаты арта түсті. Бұл қолдауға өзін өзі жұмыспен қамтығандар мен ресми тіркелмей жұмыс істейтіндер де ие болады. Бұл көмек белгіленген тәртіп бойынша шын мәнінде мұқтаж адамдарға ғана беріледі. Жалпы 3 миллионға жуық азаматымызға қолдау көрсетіледі. Тұрмысқа қажетті дүниелер мен азық-түлікті тегін алатын азаматтардың қатарын көбейтуді де тапсырды президент. Атап айтсақ, мұндай көмекті мүгедектер және жұмыссыз ретінде тіркелген азаматтар да иеленеді. Тегін азық-түлік 800 мыңнан астам адамға беріледі. Ал міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі елде 1 сәуірде емес, 1 шілдеде енгізілетін болды. Бұл нені білдіреді? Қорға жарна аударып, денсаулығын сақтандырып үлгермегендер осы уақытқа дейін медкөмекті баяғыша тегін және толық көлемді алуға құқылы. Медициналық көмек азаматтарға бұрынғыдай қол жетімді болып қала береді. Шағын және орта бизнес экономиканың бұл секторында ахуал мәз емес қазір. Әсіресе қоғамдық тамақтану мен сауда сатты, қонақ үй бизнесі мен туризм саласындағы кәсіпкерлер шығынға белшеден батып жатыр. Мемлекет оларды да қолдаусыз қалдырмайды, деді президент. Осы орайда әкімдіктер жауапкершілік танытулары тиіс. Әкімдіктер жергілікті кәсіпорындардың өнімін кем дегенде 6 ай бойы кепілді сатып алу тәртібін жолға қоюы керек. Шағын және орта бизнес өкілдерін биылғы 1 қазанға дейін еңбекақы төлеу қорынан ұсталатын салықтан босатуды тапсырамын. Коронавирус індеті егістік науқанын кейінге шегере алмайды. Ахуал қандай болмасын, осы көктемде фермерлеріміз алқаптарынан дән сіңірулері керек. Бірақ аграрийлерге мұның оңайға соқпайтыны сөзсіз. Сондықтан президент оларды қолдау үшін қазынадан қосымша 70 миллиард теңге бөлуді тапсырды. Бұдан бөлек, көктемгі егіс науқаны үшін қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы арқылы қосымша 100 миллиард теңге бөлуді тапсырамын. Бұл қомақты қаражат небәрі 5%-дық үстемақымен ел диқандарына несие ретінде беріледі. Президенттің тағы бір пәрмені көктемгі дала жұмыстарына ауадай қажетті жанар жағармайдың бағасын түсіру. Үкіметке жанармайдың нарықтық бағасын 15%-ға арзандатып, 165 теңгеге дейін төмендету міндеті жүктелді. Осыны қамтамасыз ету үшін 390 мың тонна жанармай жеңілдікпен сатылатын болады. Қысқасы, осындай қиын кезеңде мемлекет бұқараны да бизнесті де проблемамен бетпе-бет қалдырмады. Ендігі міндет президент жоғарыда жүктеген тапсырмаларды абыроймен орындау. Бұл енді үкімет пен жергілікті атқарушы биліктің еншісінде. Иә, вирустың ел ішіндегі географиясы кеңейіп жатыр. Соңғы деректерге сүйенсек, дертті жұқтырғандар Қостанай облысынан басқа өңірлер мен мегаполистердің бәрінен табылды. Бірақ бұл уақытша қиыншылық. Кеселді ерте ме кеш пе жеңеміз деп сендірді президент. Ешкімді көмексіз қалдырмаймыз. Мұқтаж адамдарға қол ұшын береміз. Бұған ешқандай күмән болмауы керек. Ең бастысы шыдамдылық, төзімділік және жауапкершілік танытайық. Төрт құбыламыз түгел бола берсін, ағайын. Біз біргеміз. Қанша адам жұқтырды, қандай шектеулер қойылды? Қазір жер-жердегі, оның ішінде өңірдегі әріптестеріміз қауіпті індет коронавирус жайлы жарыса жазып жатыр. Бірақ күн тәртібіндегі өзге де түйткілдерді ұмытпау қажет. Мәселен, әнеміне дегенше аграрлық аймақ солтүстік Қазақстан облысында егістік науқаны басталады. Ол биыл қалай өтеді және дайындық қалай жүріп жатыр?
Көктемгі дала жұмыстарының басталуына бір айдай уақыт қалды. Әзірліктің жайы жаман емес сыңайлы. Биыл шамамен 3 миллион гектар алқапқа дәнді 955 мыңына майлы дақылдар, ал 47 мыңға былтыр ғана игерген соя себілет. Қар көп жауғасын ылғалда жеткілікті күзде қамбаны толтыру үшін диқандарға енді сол ылғалды сақтап қалу керек. Жанар жағар майда тұқым да бар, техниканың 97% сақадай сай тұр, парк жаңартылып жатыр, 43 миллион теңгенің субсидиясы да бөлініп қойған. Қысқасы бәрі жоспар бойынша, бірақ бұл жоспарға манағы коронавирус өзгеріс енгізуі мүмкін. Иә, қалалар жабылып кіріп шығу шектелуде, ал ертең алқапта жүрген техника сынып қалса ше, оны жөндеуге қосалқы бөлшектерді қайдан алады адамдар? Мұны ертерек ойластыру керек. Қосалқы бөлшектерді сататын дүкендер мен фирмалардың барлығы дерлік қалаларда. Аграрийлер оларды Петропавлдан, одан қалды көрші Көкшетаудан алады. Шектеулер қойылса, бұл қиынға соғады. Сондықтан ертерек қамдану маңызды. Әкімдер қол қусырып отырмай көмектесіңіздер. Ертең жұмыс тоқтап қалмасын. Көктем сайын жанды шүберекке түйеді біздің жұрт. Қызыл су келіп қалама деп. Биыл да қауіп бар. Синоптиктер сәуірде күн райы күрт жылиды деп отыр. Сондықтан Есілдің арнадан асуы әбден мүмкін. Қазірдің өзінде Сергеевкадағы су қоймасы 95, ал Петропавлдағы гидроторап 94%-ке толып тұр. Тасқын шаһардан басқа 90 шақты ауыл мен жолдарды басуы ықтимал. Алаңдауға себеп бар, бірақ 1600 шақты техника мен 2000-дай маман дайын. Дамбалар мен бөгеттер нығайтылып, трассалардағы құбырлар тазартылған. Жиәлекке салатын сілеті суының деңгейі де екі есеге бірақ артыпты. Сондықтан былтыр бұл өзен баса жаздаған Қаратал мен Қулыкөл елді мекендері де назарда. Өткен жылы бұл екі ауылға ауыр техниканы жеткізіп үлгермедік. Жолдарды су шайып кетті. Бөгетті Беларус тракторы тұрғызды. Биыл бұған жол берілмеу керек. Сілеті өзені арнасынан асуы мүмкін. Өткен Ақмола облысында қар нормадан біршама көп жауды. Уәлиханов ауданының атқамінері мен бас құтқарушымызға өткен жылғы бұл жағдай сабақ болған сыңайлы. Трактор бульдозерлерді екі ауылға да ертерек апарып қойыпты. Ал кей аудандардың әкімдері тасқын бізді айналып өтермеді отырмағалай, білек сыбана дайындалып жатқандары шамалы. Мәселен, Тимирязев ауданының әкімі техникасында жөнді сайламапты. Апат айтып келмейді, сондықтан әзір болуымыз керек дейді облыс әкімі. Не будет надобности, останется на будущий год. Инертті материалдарды, техниканы артығымен әзірлеп қойыңыздар. Биыл қажет болмаса, келесі жылға қалсын. Су тасқынын әрі көктем сайын күтеміз ғой. Құтқарушылар су тасқынының алдын алуға әзірленіп жатса, оқушылар сабақтарын онлайн режимде оқуға дайындалуда. Дерскелік 72 мың жеткіншек 4-90-ның бағдарламасын үйді отырып меңгереді. Сәуірдің 6-сынан бастап сабақтар сыныпта емес, Zoom, BlimLand, күнделік сияқты интернет платформаларда өтеді. Мұғалімдер жаңа форматтың қырсырын каникул бойы меңгеріпті. Бірақ ахуал сол кей ауылдарда интернетке шығу мүмкіндігі жоқ. Сондықтан орыс тілді сабақтар ел арна, ал қазақ тілдісі балапаннан көрсетіледі. Бұл екі арна қол жетімсіз болса, оқушылар сабақтарды жергілікті Қызылжар арнасының эфирінен көре алады. Ал шалғай жатқан ауылдардағы оқушы саны аз, шағын комплектілі 143 мектеп жабылмайды. Бұл оқу ошақтары жұмысын штаттық режимде жалғастырады, бірақ дезинфекциялық шаралар күшейтіледі. Сәуірдің 2-сінен 3-іне қараған түні Петропавл карантинге жабылды. Бұл маңызды шешімді билік коронавирус індетінің өлкеде жаппай таралуын тоқтату үшін қабылдады. Енді облыс орталығына ешкім кіріп шықпай, тіпті тұрғындардың қала бойынша себепсіз жүруіне рұқсат жоқ. Шаһар жаңа ережелер бойынша өмір сүрі және бұл ережелер сақталуы тиіс деді. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов арнайы брифингіде. Продуктовые магазины, супермаркеты, аптеки будут работать с 10. Азық-түлік дүкендері, супермаркеттер мен дәріханалар таңғы 10-нан кешкі 6-ға дейін жұмыс істейді. Тұрғындарға тек жақын маңдағы сауда орындарына және жұмысқа ғана баруға болады. Ал өзге жағдайда сіздерге полицейлер 26 000 теңге көлемінде айыппұл салады, немесе 5 тәулікке қамауға алады. 65-тен асқан қарттар үйлерінен шықпаулары тиіс. Қазір Қазпошта қызметкерлері зейнетақыны үйге апарып береді. Еріктілер қариялар мен мүгедектерге азық-түлік пен дәрі-дәрмек жеткізеді. Егер көмек қажет болса, 109 нөмірі бойынша қалалық қол орталыққа қоңырау шалыңыздар. Мемлекет тағайындаған жәрдемақыларды рәсімдеу үшін азаматтарға egov.kz электрондық үкімет порталында өтініш қалдыру қажет. Сондай-ақ Telegram бот іске қосылуда. Көшелерде, тротуар мен алаңдарда дезинфекциялық жұмыстар жүргізілуде. Баспаналар мен кәсіпорындарда санитарлық өңдеу күшейді. Барлық қоғамдық орындар, парктер мен саябақтар жабылды.
Қоғамдық көліктердің жұмысы да толығымен тоқтатылды. Мемлекеттік органдар, әкімдіктер, ауруханалар, құқық қорғау органдары, коммуналдық қызметтер мен қаладағы өмірді қамтамасыз ететін өзге де қызметтерден бөлек барлық кәсіпорындар мен ұйымдар өз жұмыстарын тоқтатулары тиіс. Петропавлға ешкім кіріп шықпайды. Шахар айналасы 5 блокпостпен қоршаулы. Алғашқысы Бескөл ауылына кіре беріске, ал екіншісі Шахавское селосына апарар бұрылысқа орнатылған. Тағы бірі Мамлютка трассасының бойындағы полиция бекетінде тұр. Төртінші блокпост Солнечный кентіне, ал бесіншісі Северный бекетіне қойылған. Солтүстік қазақстандықтар Петропавлға тек аса қажет жағдайларда ғана кіре алады. Яғни адамның денсаулығы күрт нашарлап жедел ауруханаға бару керек болса, немесе дәрі-дәрмек, азық-түлік алу үшін. Ал шахарда жұмыс істейтін жандар арнайы анықтамасы болғанда ғана діттеген жеріне жете алады. Кәсіпорындарда жұмыс істейтін немесе басқа тауарларды тасымалдайтын көліктер, олар әкімдіктер арқылы тізімдемеге тұрып, сол арқылы ғана өтеді. Тұрғылықты мекенжайларында ұдайы тұратын азаматтар өздерінің мекенжайларына жіберіледі. Үйлеріне шығып кете алады болып. Бекеттер арқылы, ал қалған азаматтар қала ішіне кіре алмайды. Карантин енгізілгелі бері Петропавлда патрульдеу күшейді. Қаладағы тәртіпті күнделікті 540 полицей қадағалайды. Көшеде жүрген тұрғындардың саны күрт азайды, алайда вирус шықпайды дей ме, әйтеуір жалпыға ортақ ережені елемей қыдырып жүргендерді жоқ емес. Италия халқы да сөйтті емес пе? Жауапкершілік танытпағанның салдарын олар қазір осы елдің кебісін кимеске үйді отырудың маңызды екенін түсіну қажет. Түсінбеген жағдайда полиция қызметкерлерімен кездесуге дайын болыңыз. Қазір тәртіп сақшылары шағардың жер-жерінде жүр. Құқық қорғаушылар үлкенді де кішіні де тоқтатып сұрақтың астын алады. Сұрақ кемейді? Вы на работе или так? Мы домой идем. Домой идете? Откуда? Қайда барасыз, не мақсатпен, құжаттарыңыз бар ма? Осы сауалдарға қанағаттанарлық жауап берсеңіз, өз жолыңызбен кетесіз. Яғни азық-түлік алуға шықсаңыз, жақын маңдағы дүкенге жетесіз, үйіңізге де нан мен сүтті ұстап қайта аласыз. Жұмысқа да солай. Бірақ еңбектенетін кәсіпорныңыз тиісті анықтама беруі тиіс. Дәл осы қағазбен қызмет ететін жеріңізге жетуге рұқсат. Ал жай ғана таза ауамен демалып серуендеймін дегендер полиция бөлімінен бірақ шығады. Мына азамат та қазір дәл сол жерге аттанбақ. Тәртіп сақшылары мен құрықталғандардың арасында Сергей Рыженков бар. Азамат карантин талаптарын орындайым, үйді оқшауланғаныма да біраз болды дейді, бірақ бүгін сыртқа шығуға тура келіпті. Мен екі қолға бір күрекпен қамтылмағанмын. Сондықтан жұмыспен қамту орталығына барып, әлеуметтік жәрдемақыны рәсімдемегенім. Сөйтсек мекеме шаруасын тоқтатыптым. Тек онлайн өтініш беруге мүмкіндік бар. Үйге қайтарымда полиция қызметкерлеріне кезіктім. Қолымда небір анықтама болмағандықтан хаттама толтырылды. Полиция бөліміне төтенше жағдай режимін орындамағандар күні-түні жеткізіледі. Біз рейтте болған бір сағаттың ішінде ғана 15 шақты адамға хаттама толтырылды. Енді олар сот шешімін күтіп тұр. Бейберекет көше кезіп жүргендермен қатар әкімшілік жазаға темір тұлпарларды да мақсатсыз пайдаланатындар тартылады. Қазір көліктердің қозғалысы қатаң бақылауға алынды. За несоблюдение режима чрезвычайного положения. Төтенше жағдай режиміне бағынбағандар үшін Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексі 476-шы бабы бойынша хаттама толтырамыз. Оның санкциясы бойынша азаматтарға ескерту, 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл немесе әкімшілік қамақ қарастырылған. Яғни карантинді сақтамаған жандар 15 тәулікке дейін қамауға алынады. Соттың шешімін мына бөлмеден білуге болады. Фемида өкілдері қазір онлайн түрде жұмыс істейді. Судьяның алдына бармас үшін бар болғаны талапқа бағыну керек. Карантиннің ережелері қатал дер біреу. Бірақ оның сақталуы сіз бен біз үшін керек. Қалыпты өмірге тезірек ораламыз десек, режимге бағыну қажет. В ночное время девушки с распущенными волосами красиво гуляют по улицам. Я қыдырып жүрет. Тек мұндай қыдырыстар қауіпті. Жайбарақаттық пен жауапсыздықты доғарар кез келді. Ахуал қазір мәз емес. Сондықтан... Если говорят службы, нужно сидеть дома. Егер мамандар үйде отыру керек десе, үйде отырыңыздар. Бұл вирустың таралуын тоқтатудың жалғыз тәсілі дейді санитарлар. Сондықтан үйде отыру енді өтініш емес, талап. Әсіресе 65-тен асқан зейнеткерлерге қойылған талапты ескермеуге болмайды. Неге? Коронавирустан әлем бойынша қайтыс болған адамдардың көбі егде жастағылар. Олардың организмі жаңа инфекцияға шыдас бермейді.
У молодых это может пройти вообще без симптомов. Жаз дені сау адам коронавирусты жықтырған байқамауда мүмкін тек сәл қызуы көтеріліп, сырқаттың сезілер сезілмес белгілер ғана болады. Ал қарт адамдар, балалар мен созылмалы аурулары бар жандар дертті жықтырса, арты қайғылы аяқталу әбден мүмкін. Сондықтан да үйден себепсіз шықпау керек, тек дәріханаға, тек дүкенге. Бірақ сол дүкенде де қауіпсіздікті қаперде ұстап жатқандар шамалы. Санитарлар қызыл өңеш боп айтып жатқан 2 метрлік арақашықты ешкім сақтап жатқан жоқ. Алып супермаркеттерде де, шағын сауда орындарында да бір картина жұрт қыстырылсып, бірінің үстіне бірі шығайын деп тұр. Поставьте людей, которые будут выстраивать очередь. Супермаркеттердің әкімшілігіне мынадай өтініш бар. Кассаларға кезекті реттеп тұратын арнайы қызметкерлерді қойыңыздар. Ал шағын дүкендер ішке тек 2-3 сатып алушыдан ғана кіргізіңіздер. Аядай ғана жерде 10-15 адам тұрса, инфекцияны жұқтыру қаупі аса жоғары. Өзгесі былай тұрсын, бірақ маска тағып жүруді бұқара аса жауапты. Мұны жоққа шығаруға болмайды. Көшелерде болсын, нысандарда болсын, қазір бәрі бетпердеде. Алайда... Если рот закрыт, егер маскадағы адамның мұрны ашық болса, бетпердені ол әдемілік үшін ғана тағып жүр деген сөз. Мұндай жағдайда ол сізді тіпті қорғамайды. Үйден бейберекет шықпау керектігін айттық, ал егер бойынан адам ауру белгілерін байқаса ше, онда дәрігерді үйге шақыру керек. Баяғыша емханаға жүгіруге болмайды. Неге? Жауап қарапайым. Вирус бойда болса, өзгелеріне жұғуы мүмкін. Я, қазір өзіңде емес, өзгелерді де ойлайтын уақыт. Мұны әр адам түсінбейінше індет шегінбейді. Санитарлар өлкедегі коронавирус эпидемиясының шарықтау шегі әлі алда дейді. Ал егер билік қойған шектеулерді бәрбірдей орындаса, оны көп дегенде 3 аптаның ішінде толықтай жеңіп шығу болады екен. Өйтпесе карантин бірнеше айға созылып кетуі мүмкін. Петропавл қазір жаңа қатаң ережелер бойынша өмір сүруге мәжбүр. Бірақ бұл қағидалар тұрғындарға бірқатар ыңғайсыздық тудырып жатыр. Қоғамдық көлік тоқтады, сондықтан ең басты проблема жұмысқа жету. Работодатель должен обеспечить своих работников транспорт. Жұмыс беруші өз қызметкерлерін көлікпен қамтамасыз етуі тиіс. Яғни таңертең жұмыс орнына алып келіп, кешке үйлеріне апарып тастауды ұйымдастыру керек. Мұның оңайға соқпайтынын мен түсінемін, бірақ басқа амал жоқ. Қала әкімі жұрттан түсіністік танытуды сұрап отыр. Қазір азаматтарға мейлінше оқшауланып, қарым қатынас ортасын қысқартқан жөн. Ал тұрғындарға ыңғайлы болу үшін әкімдік шаһарды бірнеше зонаға бөлмекші. Бұл зоналардың әрқайсысында күнкөріске қажетті дәріханалар, дүкендер сияқты нысандар болады. Осының арқасында тұрғындар керекті тауарлар мен қызметтерді алысқа бармай-ақ ала алатын болады. Мұның бәрі қазір ойластырылып жатыр дейді Болат Жұмабеков. Шешімдер қалыптасқан ахуалға қарай қабылданатын болады. Және қалалықтардың ұсыныс шағымдары міндетті түрде ескеріледі. Басқа мәселе бұған дейін коронавирустық инфекция қалалық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің 3 маманынан табылған болатын. Қазір білдей бір бөлім карантинде. Сондықтан жұртшылық мемлекет беріп отырған жәрдемақылар мен әлеуметтік көмекті қалай аламыз деп алаңдаулы. Шаһар басшысы түйткілдің тоқетерін айтты. В настоящее время отдел сформирован, люди там работают. Қазіргі таңда бұл бөлім жаңадан құрылды, басқа қызметкерлер тартылды. Сондықтан 42500 теңгенің жәрдемақысы уақытылы рәсімделіп төленетін болады. Тұрмыстық заттар мен азық-түлік пакеті де мұқтаждарға уақытылы беріледі. Уайымдамаңыздар. Мектеп формасы мен кеңсе киімдерінің орнына маска. Петропавлдағы фабрикалардың бірі бетперде тігуді қолға алды. 30-ға тарта тігінші дүйсенбі мен сенбі аралығында таңғы 8-ден кешкі 6-ға дейін дефициттегі қорғаныс құралдарын шығарады. Тапсырыс көп. Біз күніне 6000-ға жуық маска тігеміз. Тапсырыс берушілер өте көп. Сондықтан жұмыс уақытын ұзарттық. Қазір цехта 27 адам еңбек етіп жатыр. Әлі де жұмыс күші қажет. Ісімізде спантбондты қолданамыз. Бұл материал медициналық маскаға ұқсайды. Бетперделер қаладағы кәсіпорындарға, сауда орындары мен дәріханаларға жеткізіледі. Сол дәріханаларда тауар көп тұрмайды екен. 3-4 сағатта сатылып кететін көрінеді. Примерно в объеме 506. Күніне 500 бетпердеге тапсырыс береміз. Маскалар бірден сатылады. Өзіміздің ережеміз де бар. Біз бір адамға 10 дана қорғаныс құралын сата аламыз. Артық берілмейді. Өткені тауар бір клиентке саудаланса, өзгелерге жетпей қалады. Дарханада тұрғындармен де тілдестік, олар маска өту қажет дейді. Бұл дұрыс, өйткені төтенше жағдай кезінде жеке басының қауіпсіздігін басты назарда ұстау керек.
Ну, я сделала на заказ. Жақында тапсырыс беріп, өзіме және жақындарыма маска тіктірттім. Тағы бірнеше бетперде қажет. Сондықтан осы дәріханаға келіп тұрмын. Я проехала, мы сейчас с мужем. Күйіміз екеміз бірнеше дәріханада болдық. Ол жердегі маскалар сәл жоғары бағада сатылып жатыр. Қазір осындағы бетперделерді көремін. Айта кетейік, жергілікті тігін фабрикасының маскалары келісімшарт жасасқан әр дәріханада 150 теңгеден сатылады. Бұл бекітілген баға. Көші-қон қызметтері орталығы жұмыс істемейді. Уақытша әрине, себеп айтпаса да түсінікті шығар. Енді жеке куәлік, паспорт пен ел аумағында тұруға ықтияр хатсынды құжаттарды әзірге азаматтар рәсімдей алмайды. Оларды тек шұғыл қажет болған жағдайда ғана жасатуға болады. Бірақ бұдан өзге бір қатар қызметтер ЕГОВ порталында қол жетімді. Олар Қазақстан Республикасының халқын тұрғылықты жерін бойынша тіркеу және тіркеу есебінен шығару. Шекара маңындағы аумақтың елді мекенінде тұрақты тұратын жері бойынша тіркеулеуін растайтын мәліметтерді алу. Уақытша тіркеуге тұру немесе сол тіркеуден шығу үшін рұқсатты да онлайн режимінде алуға болады. Ал Қазақстан аумағынан шығып шетелде тұру үшін қажетті құжаттар қабылданбайды, еңбек мигранттарына рұқсат қағаздары да берілмейді. Бұдан бөлек отандастарымыз визаны да рәсімдей алмайды уақытша. Алайда бұл қызметтердің бәрі болмаса да біразы көп кешікпей онлайн форматқа көшірілуі әбден мүмкін. Қосымша ішкі істер министрлігімен көші-қон қызметі бойынша мемлекеттік қызметтерді онлайн түрде алу амалдарын қарастыруда. Жақын арада бұл қызметтер іске қосылады. Ал көші-қон қызметтері орталығына наурыздың 21-не дейін жүгінген азаматтар дайын құжаттарын еш кедергісіз алып кете алады. Осы және өзге де қағидалардың егжей-тегжейімен 34-00-30 нөмірі бойынша яки полиция департаментінің ресми сайты мен әлеуметтік желілердегі парақшаларында танысуға болады.